Алдағы күндері еліміздің басым бөлігінде аяз күшейеді. Әсіресе Астанада сынап бағанасы түнде 40, ал күндіз 35 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Оңтүстік өңірлерде керісінше қар қалың түсіп, сырма жел тұрады. Ауа температурасы түнде солтүстік, орталық, шығыс облыстарда минус 30-35, кей жерлерде 40 градус аязға дейін болады. Батыс аудандарда 20-28 градус аяз, ал оңтүстік аудандарда қар, кей жерлерде қатты қар, шығыста жел және бұрқасын күтіледі.